Өткен нәрсе сүйіктіге айналар. Ата-бабасын сыйламау азғындықтың белгісі. Өзіңнің ата-бабаларының даңқы менен мақтану өте маңызды ғана емес, солай болуға тиісті де. Ата-бабаны ардақтамау тағылық пен жауыздықтың елесі болады. Кітап оқу міне үйренудің ең жақсы түрі. Жастық жиһандағы ұлы тылсым. Беу ақыным, көп бұлдама махаббатын халқыңның. Олар тек өлгендерді сүйе білер. Ғасырдың кейпін құраған 2-3 қана роман. Тіршілігі ізгі арманды заңғылған ақындардың мысы басым тағдырдан. Ұғудан күдер үзбеймін, мен сенен маңыз іздеймін. Тіршіліктің маған берген жақты, шағындарын және достар бақты. Әрі аяз, әрі ашық күн, адам жаны ғашық күн. Мас адамға бәрі жөн. Тіл махаббат малайы, жеңіл тіл әрі жабайы. Сен білгенді білуге де тайсалдым. Сеніңіздер, сенім бізді сақтаған. Тәжірибеде қателіктен жаралған, даналарда кер ағыстан нәр алған. Даңқ деген жамап жасқау амалы, сорланшының құрғанда заманы. Бас есең шабытқа абыржу дарытпа. Сорлы деген сол екен, арында кір мол екен. Етістікпен күйдір адам жүрегін. Азапта туған өлең шері басын, жүрекке қатты тиісе тез ұғасың. Басқаша білмей қинауды, үйретті өзін сыйлауды. Әйелді қанша аз сүйсек, соншама жеңіл ұнаймыз. Атақты болу тамаша, салмақты болу көп артық. Біздің жаста жасау шұғыл бұрлыс, ол құштарлық өлі ізі бар құбылыс. Сөзбен келген төбелестің төресі. Көп оқу білім төресі. Ақымақта кейіпті алдын көзәйнек. Қиқым-сиқым шындықтан артықта өтірік марапат. Алтын айтты бәрін сатып алам деп, болат айтты бәрін тартып алам деп. Мақтау және жаланы бейжей қабылда. Ақмақпен ерегеспе салынба. Поэзия әпенделеу болу керек. Поэзия махаббаттың құлы. Жастық шақ ең үлкен сиқыршы. Терең су жаяғады, ақылды адамдар тыныш өмір сүреді.